har qanday o'quv darg'ayында ta'lim сапасын жетістіруге байланысты көріліп отырған ілажлар көлемлігімен ажыралып, давамлы басқышылық жұмыстар нәтижесінде тәлім мекемелерінде оқу процесі халықаралық стандартларға муафық дәрежеде шөлкеместірілуі зарur. Қалеген тарауда реформаластыру процестерінің тереңдестіріліп барылуы ахметлік фактор сипатында таң алынады екен. Өз нәубетінде тарауға араласу алдында тұрған болашақ қанегелердің білім дәрежесі, кәсібіне болған сүйіспеншілігі, оқу даргайы диваларында алған білімлерінің әмелат үшін зәрурлігі сезімі тәлім мекемелеріндегі білім алу дәуірінде қалыптасуы керек. Соңғы 5 жылда тәлім сапасының жоғарылануына байланысты талаплар белгіленеді екен. Айрым оқу бағдарлары түп тикарынан өзгеріп, жаңа ұсулар енгізілмекте. Бұған байланысты мысал ретінде юридик техникумар шеңберінде істеліп отырған жұмыстар, яғни президентіміз фарман һәм қарарлары, үкіметіміз қарарлар тикарында орындалып отырған вазифаларға тоқтап өткіміз келеді. Кейінгі 5 жылда осы юриспруденция тарауында, сот құқық тарауында көп қана өзгерістер болып жатырыпты. Атап өткенде біздердің мына білімлендіру системасын юридик тәлімді рауажландыру бойынша көп қана іс-шаралар істеліп жатырыпты. Алдыңғы харекет еткен юридика колледжлері 2018 жылдан бастап юридика техникумларына айландырылды. Оқу мәселелері бойынша көп өзгерістер болды. Мәселен, бұрын колледжлардың дипломлары тек қана Өзбекстан Республикасы территориясында өз күшіне ие болған болса, қазіргі уақыттағы техникумлардың кредит модуль системасында оқу алып барылуы себеплі һәм практикамен тығыз, әмелиятпен тығыз байланыста болғанлығымыз себеплі һәм де өзіміздің материалдық техникалық базамыздың әділдік министрлігі тарапынан тәмінленуіне байланысты біздерде көп қана тарауда өзгерістер болып жатыр. Ондан тысқары айтып өтетін болсақ, техникум табыслы оқып, IELTS сертификатына, ямса білдей SEFR сертификатына ие болған студенттеріміз Ташкент мемлекеттік юридика университетінің 2-ші курсынан оқуын давам еттіру имканияты бар. Бұл жерде тест, имтихан болмайды, тек қана сәубетлесу нәтижесінде сол оқуға түсу имканияты бар. 59-87 саллық парманда айтылып өтілген қоспа дәстүр дегеніміз бар. Егер де біздің студенттеріміз 2-ші курсты тамамласа, Ташкент мемлекеттік юридика университетіне 2-ші курстан оқуға қабылдану құқына ие болды. Бұндан тысқары бізде міне шет тілдерді жақсы білген балалар, IELTS дейді, жергілікті сертификатларды алуға миястар болған балалар жолламалар алып, имтихансыз сәубетлесу жолыменен оқуға қабыл етіледі. Бұндан тысқары міне біздің техникумда және бір жаңалықтың бірі кредит модуль системасында оқу алып барылып жатырды. Бұл бірінші мәрте техникумларда алып барылып жатырған кредит модуль системасы. Оқушы өзінің оқуын давам еттіріп, бұндан тысқары оқудан тысқары бос уақытларында өзі білімін жетілістірсе, әрбір пәннен кредитлерді алуға ерсе, ол оқушымызға үлкен имканиятлар жаратылып жатыр. Осы жыл 10 июнь күні Өзбекстан Республикасы Министр Кабинетінің Өзбекстан Республикасы Әділдік Министрлігі системасындағы тәлім мекемелерінде кредит модуль системасын жариялау ілажлары хақындағы қарары қабыл етілген болса, 2021 жылы 22 ноябрь күні Өзбекстан Республикасы Әділдік Министрлігі системасындағы тәлім мекемелерінің оқу процесін халықаралық стандартларға муафықластыру һәм юридик техникумлардың рейтингін жүргізу механизмі енгізу арқылы оларда тәлім сапасын және де асыру мақсатында Министр Кабинетінің Өзбекстан Республикасы Әділдік Министрлігі системасындағы тәлім мекемелері харекетін және де жетілдіру ілажлары хақында қарар қабыл етілді. Оған муафық Өзбекстан Республикасы Әділдік Министрлігінің юридик техникумлары рейтингі анықтау бойынша мағлұматлар базасын шөлкемдестіру, рейтинг индикаторлары үшін бағдарлы есаплау һәмде рейтинг нәтижелерімен хабарландыру тәртібі назерде тұтушы Өзбекстан Республикасы Әділдік Министрлігінің юридикалық техникумлары рейтингін анықтау тәртібі енгізілді. Колледжға қарағанда, салыстырғанда техникумлардың имканияты көбірек. Колледждің дипломы халықара талапларға жауап бермейтін еді. Қазіргі техникумлар сондай шартпен істеліп жатырыпты. Олардың дипломлары халықара дәрежеге жауап беру керек. Һәм
бұның менен бір қатарда қалесе сондай дәрежеде шартнамаларды түзіп жатырмыз. Құда қалесе біздердің техникумда оқып жатырған студенттер бірінші курсын өздерімізде оқып, екінші курсын шет елдерде оқу имканияты болады. Бұл жерде бұл программа нәтижесінде біздерде бір жыл оқып, кейін шет елде, мәселен Қазақстан, Россия, Беларусиямен шартнама түзілген біздерде, егер солар сояқта давам еттірсе, демек дипломы екі мемлекеттен жүреді. Яғни Өзбекстанда жұмыс істей алады, Қазақстан, Россия, Беларусия қайықта оқығанына қарап, ояқтан жұмыс істей алады. Яғни бұның айта жақ затым, біздер халықаралық дәрежеге шығудың тарептарымыз. Ондан қала берді, әзір қоспа тәлім бар. Қоспа тәлімді 2 жыл Өзбекстан Республикасында оқитын болса, бакалавриатта. Қоспа тәлімді 2 жыл Өзбекстанда оқып, 2 жыл шетелде оқитын болса, техникумды біткергендер Өзбекстанда 1 жыл оқиды, һәм шетелде 2 жыл оқиды. Яғни бұл жерде жылдан эконом бар, һәм біздердің техникум біткерушілеріне со қоспа тәлімнің шартнамаларының контракт төлем мұғдарлары кемейтіріліп берілді. Өзбекстан Республикасы президентінің 2987 салы парманының және бір пунктінде айтылған қоспа тәлім дәстүрі деп жатыр. Қоспа білімлендіру дәстүрі. Бұл Өзбекстан Республикасы Ташкент мемлекеттік юридик университеті Беларусиядағы жоғары оқу орны юриспруденция қанегелігі бойынша, сондай-ақ Қазақстан Республикасында Алматыда жайласқан университет, сондай-ақ Россия мемлекетінде жайласқан Лобачевский университеті білен шартнамалар түзілген. Біздерді біткерген, юридик техникумды біткерген оқушыларымыз, егерде өздеріміздегі жоғары оқу орнына кіруді қалемесе, сол жоғарыда атап өтілген оқу орындарына сәубетлесу жол арқылы кіртіледі. Яғни имтихан тапсырмайды, һәм бұларды қоспа тәлім дәстүрі 1 жылы Өзбекстан Республикасында оқитын болса, Ташкент мемлекеттік юридика университетінде қалған жылын, міне жаңа жоғарыда айтып өткеніндей, Беларусия мемлекетіндегі университетте, ямаса Қазақстан Республикасындағы университетте, ямаса Лобачевский атындағы университетте 2 жыл давамында оқып, бұлар дипломға ие болады. Яғни бұлардың алған дипломы 2 мемлекет ұшынан жүреді. Яғни дипломға ие болып, мысалға Қазақстанда қалып, ямаса Беларусияда, яки Россияда қалып істеймін десе де, сол қоспа тәлім дәстүрінде алған дипломы 2 дипломға ие болып, қалесе Өзбекстан Республикасында, қалесе сол жоғарыда аты аталған мемлекетлерде юриспруденция қанегелігі бойынша жұмыс істеу құқы берілді. Бұлан біздің студентлер үшін, абитуриенттер үшін Қарақалпақстан Республикасы, Өзбекстан Республикасындағы білім аламан деген оқушыларымызға жаратылған жеңілдіктердің бірі болып есептелінеді. Юридик техникумлардың рейтингі нәтижелері һәр жаңа оқу жылы алдынан Өзбекстан Республикасы Министрлер кабинеті жанындағы тәлім сапасын қадағалау мемлекеттік инспекциясы тарапынан Әділдік министрлігімен біргелікте олардың веб-сайты арқылы жарияланып барылады. Онда оқу һәм іліми методикалық жұмысы, тәлім сапасы, рейтинг анықланған жылда алдыңғы халықаралық һәм республика пән олимпиадалары, спорт жарыстары һәм басқа да таңлауларда жеңіске еріскен техникум оқушыларын, сырт елді педагоглар, сондай-ақ іліми дәрежелері болмаса халықаралық сертификатқа ие болған тиекарғыш топтағы педагоглар мен оқушылардың жұмыспен тәмінленген біткерушілері һәм жоғары оқу мекемелеріне қабыл етілген оқушылардың үлестері әлбетте белгіленіп өтіледі. Техникумда оқушыларымыз бірінші басқышты оқып теориялық білімлерді алса, одан кейінгі басқышты Ташкент мемлекеттік юридика университетінде, ямаса өзіміздің Қарақалпақ мемлекеттік университетінің юриспруденция факультетінде білім алу құқығына ие. Енді біз құқық тәліматты әмәлиятта қандай қолданылады дегенде, міне мысал үшін айтатын болсақ, біздің Қарақалпақстан Республикасы юридика техникумында оқуға қабыл етілген оқушыларымыз бірінші курста һәмде екінші курста құқық қорғау ұйымдарында әмәлият өтейді 1 ай мүддетте. Бұның ішінде судта, бұның ішінде прокуратурада, бұның ішінде Әділдік министрлігінде, бұның ішінде дәулет мемлекеттік қызметлер агентлігінде әмәлият өтейді. Яғни біздің студентлеріміз теориялық алған білімлерін әмәлиятта бекемлеп, яғни сол жерде хақиқи көздерімен көріп, оқуға деген қызығушылығы артады. Бұндан тысқары міне біздің юридика техникумда атап өтетін болсақ, бұрын ұлыма 14 вилаятта
болмаған болса, 7 ғана viloyatта юридик колледжлер бұрын жұмыс алып барған болса, қазір барлық viloyatlарда һәм Қарақалпақстан Республикасында юридика техникумы жұмыс алып барып жатырды. Һәм сыртқы бөлімде оқушыларымыз болса да, жұмыстан ажыратылмаған алда оқуды давам еттіру құқығына ие. Бұндан тысқары міне техникум білен колледждің парқы не дегенімізде, техникумның статусы бір қанша жоғары деп есаплаймын. Себебі бізде білім беретін педагогларымыз Өзбекстан Республикасы президенттің 59-87 салы парманы қабыл етілді. Юридик білімлендіруді елде болса теңіреңлеп рауажландыру мақсатында біздің педагог оқытушыларымыз сабақ беру, яғни оқушыларымызға білім беру білен біргелікте адвокатлық жұмысы білен шұғылдану құқығына ие. Бұнан тысқары міне бакалавриат дейміз, магистратура дейміз. Бакалавриатты тамамлап біздерде жұмыс істеп жатырған жас оқытушыларымыз бар. Біздерде істеп жатырған жас оқытушыларымыздан 3 оқытушымыз Ташкент мемлекеттік юридика университетінің магистратурасына имтихансыз қабыл етілді. Бұлан біздің хаял қызларға деген, біздің кірген 3 оқытушымыздан хаял қызлар. Жұмысты алып бару білен бірге шаңарақты теріп алып отырған хаял қызларымыз, бұлан біздің хаял қызларымызға деген жаратылып берілген кем имканиятлардың бірі. Мысалға басқа Қарақалпақ мемлекеттік университетте 2 жыл болатын болса, біздің Ташкент мемлекеттік юридика университетінде 1 жыл давамында оқиды, әмде сол магистратура дипломын алуға ерсіледі. Бүгінгі күнде біздер бірінші курс, екінші курс студенттеріміз тәжірибе алмасуға барады. Бұл өзінің әмелиятан бұл есептелінеді. Ондан тысқары біздерде Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігінің жанындағы мемлекеттік қызметтер агентлігі бар. Мемлекеттік қызметтер агентлігі менен біздерде қоспа дәстүр бар. Бұл жерде біздердің бүткерушілерімізді жұмысқа алу вазипасын мойнына алып қойыпты. Яғни бүткіл һәммесін алмаған менен имканияты барынша алады. Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігінің өзінің жұмысқа қабыл ету системасы бар. Яғни бұл жерде ашықтықты, теңлікті тәмелеу мақсатында әр бір жұмысқа жайласушымен болып отырған сәуетлесу онлайн режимде интернет арқылы трансляция қылынып тұрды. Бұл нені алып келеді? Біздерге бұл жерде алып келеді бұл зат. Егер ол адам хаттекі орта мағлұматлы, яғни орта профессионал дипломға ие болатығын болса да, егер ол сот тарауды пұқта иелеген болса, жоғары оқу орын біткеріп келген бакалавр дәрежесінде, магистр дәрежесіндегі адамдардан жоғары оқушылардан жоғары өзін көрсете алса, өзінің тәжірибесін, өзінің білімін көрсете алса, бұл жерде жұмысқа жайласу имканияты бар. Яғни бұл жерде һәммеге тең имканият жаратылған. Әркімнің өзінің имканиятына есепке алып айтуымыз керек. Себебі жоғары оқу орнында оқушынан қазір көпшілік жағы контракт тикарында болып кетті. Ол жерде 4 жыл оқитын болса, біздерде 2 жыл оқиды. Яғни студент өз үстінде өз жұмыс алып баратығын болса, біздерде жаратылған имканиятлардан пайдаланатығын болса, 2021 жылы біздерде тарихта болмаған 21 атамада юридика техникумлары үшін Ташкент мемлекеттік юридика университеті профессор оқытушылар тарапынан 21 атамада кітап жаратылып, қазір бүгінгі күнде кітапханамызда пайдалануда тұрыпты. Яғни бұның өзі біздердің тарауға көп ітібар беріліп жатқаны хақында дәлел бола алады. Ондан тысқары юридика университетінің, Ташкент мемлекеттік юридика университетінің кітапханасында бар кітаплардың электрон вариантының һәммесі біздерде тұрыпты һәм еркін пайдалануда. Және бұндан қала берді біздер көп мысалларды айта аламыз. Ұзақ районларда юрист қанекелеген жетіспей тұрған жерлерінде біздердің көптен көп мысалларымыз бар. Сол Мойнақ районында, Бозатау районында, Тақтакапыр районларында біздерді бүткерушілеріміз табысты жұмыс істеп, айлық алып жүрген мысалларын келтіре аламыз. Академиялық лицейде һәм юридика техникумларында педагог қызметкерлер құрамына низамшылық құжетлерде көзде тұтылған лауазымдармен біргелікте кафедра бастығы, профессор, доцент лауазымдары жарияланады. Республикадағы жоғары тәлім шөлкемлерінің бұйртпаларына көре Ташкент мемлекеттік юридика университеті магистратурасында жоғары юридика мағлұматқа ие болған кадрларды мақсатлы даярлау үшін кіру сынауларсыз магистратураға қабыл параметрларынан тысқары төлем контракт шекарында қабыл қылу. Сондай-ақ бұл шөлкемлерге олардың бюджеттен тысқары қаражеттері есебінен контракт төлемдерін әмелге асыру құқығын беру белгіленіп көрілген. Біздер үшін үлкен жаңалық болып есептелінеді. Өзбекстан Республикасы әділдік министрлігі тізіміндегі білімлендіру мекемелері, яғни юридик техникумлар үшін, бұндан басқа да университет үшін үлкен жаңалық.
Өзбекстан Республикасы Министрлер кабинетінің кеше ғана 2021 жылы 22 ноябрьда 705 салы қарары қабыл етілді. Енді қарарда көп қана затлар айтылған, біздерде оқып бакалавриатқа оқуға тапсыру мүддетлері, қандай hüжетлер тапсыру керек, қоспа тәлім, бұндан тысқары абитуриенттер шет тілдерін білу, соның білен бірге ең жақсы абитуриенттер үшін бір үлкен имканият жаратылды. Мысалы үшін алсақ, міне Қарақалпақ мемлекеттік университетіндегі юридика факультеті, ямаса Ташкент мемлекеттік юридика университетінде оқуға тапсырылған, биыл оқуға тапсырып, тиісілі балды топлай алмаған студентлер, міне біздің техникумға 37-те 8 балл, яғни 40 балл топласа, имтихансыз қабыл ету мүмкіншілігіне ие болдық. Бұл біздер үшін үлкен жаңалық деп есептеймін. Себебі бұл студенттерге, абитуриенттерге жаратылған үлкен шарайатлар, жеңілдіктердің бірі. Мен 2020 жыл Қарақалпақстан Davlat Universitetiga yurisprudensiya yo'nalishiga o'qishga topshirgandim. Lekin tegishli ball to'play olmay kira olmadim. Shu to'plagan ballim bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi yuridik texnikumida to'liq kontrakt asosida o'qishga qabul qilindim. Hozirda bizga yuridik texnikumimizda professor o'qituvchilar tomonidan professional tarzda ta'lim olib borilmoqda darslar. Мектепті bitkirib kelib оқу орнына тапсырған жастарымызға қарағанда юриспруденция тарауын алып айтатын болсақ, юридика техникумларын біткерген адамларға, студенттерімізге, біткерушілерге сондай жеңілдіктер жаратылған. Яғни Өзбекстан Республикасы Министрлер кабинеті тарапынан 677 санлы қарарда жоғары оқу орнына кірер уақытта біздердің біткерушілеріміз сәубетлесу нәтижесінде екінші курстан оқуды давам ете алады. Әне сол ең үлкен жетістіктердің біреуі. Техникум студенттеріне сабақ беруде біздер Әділдік министрлігіне бойсынатын болғанымыздан себеплі біздер практикадан Әділдік министрлігі тарауында жүрген нотариуслар, судьялар, ондан қала берді PHAJ бөлімінің қызметкерлері, ондан қала берді өзім Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы тарапынан Қарақалпақ мемлекеттік университетінің юридика факультетінің профессор оқытушылары біздерде сабақ береді. Мемлекетіміз көлемде тәлім бағдарын жетілдіруге, оның сапасын жоғарылатуға қаратылып көріліп жатқан ілажа, бұл ұзақты көздеп келешек әулеттің заманауи білім стандарттары текарында білім алуын тәмінлейтұғын, һәм қалеген тарау үшін жет қанегелерді таярлап беретұғын дәрежедегі системаның қалыптасуына ұнамы тәсір етпекте. Әлбетте бұндай игілікті істерден күтілетін нәтижелер har қандай оқу дарқайында білім алып отырған жастардың білімнің жетілісуінде өз көрінісін табуы зарур. Бұнда педагог ұстазлардың да орны айрықша белгіленеді.